Олыстың ұлы күнін қазақ ежелден, жаңарудың басы санаған, қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, қауышатын, аузымыз аққа тиетін, я, дүйім жұртты шаттыққа кенейтін, осынау мереке шаһарда 18 орында өткізілді. Мәдени шаралар облыс орталығынан бөлек аудан ауылдарда да жаңа сипатта, жаңа мазмұнда өтті. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев болашаққа батыл қадам жасау үшін төл тарихымызды, мәдени мұрамызды дәріптеп, маңызын арттыру қажет деді. Сондықтан биыл мерекенің мазмұны өзгеше. Бұл Зашаған кенті Бірлік көшесінің бірлігі бекем тұрғындары. Олар ұлыстың ұлы күнін мерекелеуді өз аулаларынан бастады. Наурыз көне салт жоралғылар ұлықталатын мерам, ал ұлттық құндылықтарды бала жастан көріп біліп өскен жас ұрпақ есегенде тереңірек тануға тырысады. Түптеп келгенде мұның барлығы біздің тарих дейді жиналғандар. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Мына халқымыз аман болсын. Қазақстан егемендігі мәңгілік болсын. Наурыз мерекесіне орай өнер орталықтарда ұлттық спорт түрлерін насихаттады. Мына Наурыз мерамын Зашаған кентінде біздер Қарлығаш Қадырбекова өнер орталығы бірінші рет ұйымдастырып тұрмыз. Осы Зашаған кентінде бізде 600-ға жақын бала тәрбиеленуде. Сол балдарға, ата-аналарына, осы жақта тұратын тұрғындарға осындай Наурыз мерамын ұйымдастыруға шешім қабылдадық. Бүгін Наурыз мерамымыз өте керемет өтуде. Ата-аналар өздері ұлттық тағамдарымызды дайындап, мына жерде халыққа таратып жатыр тегін. Сырымда әз Наурыз, ұлысым ұлы мерекем атты театрландырылған көріністен басталды. Қазақтың күйігін бірлеп, әнмен жыры шырқалды. Наурызнама 10 күндік аясында ұлт бейнесін айшықтайтын қазақы киімді дәріптеген мекемелерге сый-сияпаттар табысталды. Бозбала мен бойжеткендер алты бақанда көңіл көтерді. Ал көпті көрген ақсақалдар жиналғандарға ақ батасын берді. Наурыз мерамы құтты болсын. Наурыздың сәні, Наурыз көші деген. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Ақ мол болсын. Өрісіміз малға толсын. Асырымыз қамбаға толсын. Еліміз тыныш болсын. Халқымыз байқуатты болсын. Ұрпақтарымыз аман болсын. Келесі Наурызға дейін баршаңыз аман есіп жетуге нәсіп етсін. Ұлыстың ұлы күні Қазталов ауданында жаңаша сипат алды. Ауылдықтар әуелі көрмейте көздің жауын алатын зергерлік бұйымдармен, балалардың қолөнер туындыларымен танысты. Кейін мәдени демалыс орталығы көркем өнерпаздары ән күйден шашу шашты. Оқушыларымызға ұлттық құндылықты насихаттау барысында бұл армысың әз Наурыз мерекелік шарасында ұлттық ойындар және ұлттық дәстүрлерді насихаттау барысында көріністер көрсетіліп және ұлттық нақыштағы көрмелер оқушылардың назарларына ұсынылды. Және аудандық білім беру ұйымдарынан келген оқушыларымызға аудан атынан домбыра сертификаты және тәттілер мен армысың әз Наурыз сандықша кітабы ұсынылды. Ал достық орталық саябағындағы мерекелік шара думанды тойдың маңызын айшықтады. Алаңға киіз үйлер тігілді. Мергендер дәстүрлі садақ атудан сынға түсті. Ал ауыл аналары қазір ұмыт бола бастаған жөн түту, ұршық иіру сынды қолөнерді жаңғыртты. Жыл басын қаратөбеліктер де сән салтанатпен қарсы алды. Ұлық мерекеде өрендер, ұлттық спорт түрлері арқан тартыс қол күресіне қатысса, балуандар боз кілемде белдесті.
Вот такими громкими звуками возвестили о приходе весны в Акжаикском районе. На площади собрались жители всех округов. Столь масштабные гуляния говорят о долгожданном наступлении теплых дней. Вокруг сцены под открытым небом были организованы зоны с традиционными мастер-классами по рукоделию. Например, плетение камчи для мальчиков или обработка шерсти для девочек. А также зрителям продемонстрировали обряды бескесалу, цаукесу и другие. Праздничная атмосфера создавалась и обширной концертной программой. В ее рамках в мастерстве красноречия сразились местные айтаскеры. С лучшими номерами перед аудиторией выступили маленькие артисты и коллективы самодеятельности. Это особенный праздник для мусульман. Наше главное пожелание в этот день, как старейшин, это мирное небо в нашей стране. Пусть будут здоровыми наши близкие, пусть развиваются села, множатся стада. Благополучие и прекрасного настроения в этот день. И пусть весь год будет таким же радостным, как этот день. Не менее красочно и ярко были организованы праздничные мероприятия и в Шыңғырлауском районе. В центре села высились юрты в традиционном убранстве и национальными блюдами, которыми щедро угощали всех гостей. Старейшины дали бата молодежи на успешный год, на реализацию смелых проектов, на общее процветание района. Музыкальный концерт организовали сельские артисты, а молодежь и подростки сразились в веселых спортивных состязаниях. Итоги года подведены, отмечены отличившиеся и результативные сельчане. С новой весной и этот район вступает в новый, более прогрессивный этап жизни. Всех жителей Шыңғырлауского района, всех соотечественников поздравляю с праздником. Этот день объединил сегодня всех казахстанцев. Желаю нашей родине только продвижения вперед. Пусть год будет урожайным. Пусть в каждой семье будет достаток и взаимопонимание. Наурыз құтты болсын. Такие же праздничные гуляния прошли в каждом селе и каждом районе области.